Assalamu alaikum, kadirli bağırlarım. Ekranın ar jağında oturgan Kazak elinin azamattarı. Bugünkü günleriniz mübarak bolsun, ıstagan orazlarınız, jasap atkan kulçuluk ibadattarınız bäri kabul bolsun. Bilim aluuga degen niyetteriniz kabul bolsun. Таң намазынан кейін, жарты сағаттан кейін осы тікелей эфирді Рамазан бойы әдет қылып келе жатырмыз. Бұл уақыт сіздерге тиімді ма, тиімді емес пе білмеймін. Бірақ менің өзіме өте қолайлы, ыңғайлы. Таң намазынан кейін уақыт бір берекелі. Зікірмен Алла тағаланы еске алып, рухани тақырыпта әңгіме өрбіту. Әрине бізге де тиімді дейді. Өте қайырлы білмен бөліскен үшін Алла разы болсын. Сіздерден де Алла разы болсын. Баршаңыздан. Кішкене жиналсын деп отырмын. Содан кейін құдай қаласа бүгін өзекті тақырыпты қозғайтын боламыз. Біздің рухани азығымыз, жүрегіміздің қорегі, намаз жайлы. Құдай қаласа бүгін әңгіме қозғаймыз. Алла нәсіп етсе бірге түсінуге тырысамыз намаздың қадір қасиетін, не үшін намаз оқуымыз керек, намаздың мәні мағынасына құдай қаласа тоқталамыз. Бір жақсы эфир болады деп үміттенеміз. Алла нәсіп етсе өте тиімді дейді. Енді эфир сақтала ма деп сұрап жатыр. Иә, эфир сақталады. 24 сағаттық ғұмыры бар бұл эфирлердің. Құдай қаласа 24 сағатты тыңдап үлгересіздер деп ойлаймын. Әр күнгі эфир жаңарып отырады, сондықтан негізі сол тек қана сақтамай осы таңғы эфирмен ғана шектелемін деп ойлағанмын, бірақ үлгермей жатқан кісілерді ескеріп бір күн сақтауға шешім қабылдадық. Қазір сол құдай қаласа мына оразадан кейін бір жақсы марафонды бастаймыз. Арнайы бағдарлама дайындалып жатыр. Енді кеше де айттым ғой, біз алған білімнің енді былай осындай марафон жүріп жатқан кісілер бар, сосын осы салада жүрген адамдардың пікірін тыңдасам 4%-ай адам ғана сол өміріне оң өзгеріс енгізіп кітаптағы немесе арнайы курста айтылған дүниелерді өз өмірлерінде тәжірибе жүзінде іс жүзінде кіргізе алады дейді. Осының пайыздық көрсеткішін арттыру үшін арнайы құдай қаласа бір бағдарлама жасалып жатыр. Сол арқылы мүмкін орындаушылардың сол білген білімді практикаға айналудың пайыздық көрсеткішін көбейтеміз деген ниетіміз бар. Ал қадірлі достар, бауырлар, аз кем осылай бір бірімізбен сұхбаттасып жағдайымыз білгеннен кейін намаз тақырыбына өтейік. Жалпы мына жерде
İsra Suresinin 44. ayetinde bulay dedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu es-semavatu seb'u vel ardu ve man fihin. Tusebbihu lehu es-semavatu seb'u vel ardu ve man fihin. 7 kat aspan jene jer jene ondagi barlik narsa oman fihin ondarlardan barligi yani 7 kat jerdin 7 kat aspanning jerdin ozi sonda bukul yulduzlar bukul jangagi jaratlis onun ichindagi bukul man yani barlik narsa Tusabbih Allah Teala'nı pek deyip zikr aytat deydi. Pek deydi. Kemşilikten pek deydi. Uluqtaydı. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Cevabı kez kelgen nerse. Ve in min şeyin kez kelgen nerse. Jaratılsak kez kelgen nerse. Allah Teala'nı madak aytıp Allah Teala'nı bükül kemşiliklerden pek deydi. Ve lakin la tafkahuna tasbihahun brasindir. Onların tasbihini көбінесе көрмейсіңдер. Ақылға салмайсыңдар ондай зікір етіп жатқандықтарын. Инна кана халиман ғафура. Алла тағала өте биязы, жұмсақ құлдарына және күнәларын кешіруші дейді. Жалпы жаратылысқа қарайтын болсақ, бір белгілі бір гармониямен жұмыс істеп тұр, белгілі бір жүйемен жұмыс істеп тұр. Жердің айналысы бүкіл мына ғарышқа бір қарайтын болсақ, маған мына ғарышқа қараған қатты ұнайды. Әсіресе бұлтсыз тау не аспандағы жұлдыздар бір ерекше жарқырап көрінетін бір кездер немесе сондай бір орындар болады ғой. Аспанға қарайтын болсаң бір тұңғиық бір кете беретін шексіз бір әлем. Сондағы әр бір жұлдыз, әр бір жаратылыс барлығы Алла Тағаланың өз шеңберінде өздерінің болмысымен Алла Тағаланы зікір етіп, тәсбих айтып, құлшылық жасауда. Себебі олар өздеріне берілген міндетті ақаусыз атқаруда. Бір кемшілік жоқ. Жер күнді айналып алғыр, немесе әртүрлі құс жолы сияқты галактикалар бар ғой. Сонда қарап отырсаң бүйтіп қағбаны айналып жатқан сияқты жаңағыдай күнді айналып жатыр. Немесе басқа бір орталықты айналып жатыр. Бейне бір қағбаны айналған қажылар сияқты олар да өздеріне берілген міндетті ақаусыз атқару арқылы жүйені ақаусыз сақтау арқылы Алла Тағаланы тәсбих етіп жатыр. Айналамызға қарасақ солай. Бүкіл нәрсе өзіне тиесілі міндетті атқаруда. Құстар да, аңдар да, табиғаттағы әрбір құбылыс, желдің есуі де, бұлттың көшуі де, судың сіркіреп жерге тамшылап жауы да, ағаштардың жемістерін беруі де, қандай жаратылыс бар, барлығы өздеріне тән құлшылықтарын жасауда, өйткені мына әлем сол олардың Алла Тағаланың бұйрықтарын орындау арқылы бір гармониямен, нәзік бір есеппен жұмыс істеп тұр. Сол нәзік есепті сақтауы олардың бір құлшылықтары, өздерінің болмысына берілген міндеттерін ақаусыз нәзік бір есеппенен жүзеге асырулары олардың да бір Құдайға қосылып етіп жатқандығын көреміз. Күннің ешқандай кешікпей немесе осып кетпей белгілі бір уақытта атып белгілі бір уақытта батуының өзі олардың тәсбихі, олардың зікірі, олардың құлшылығы. Бір уақыт көктем, бір уақыт жаз, бір уақыт
күз оның артынан қыстың келуі, төрт мезгілдің алма-кезек айналысуы, күн мен түннің алмасуы, бұлардың бәрі айналып келген кезде олардың зікірі, олардың тәсбихі, олардың құлшылығы, құстардың сайрауы, құстардың өзінің балапанының аузына кеп қызық беруі, теңіздің астындағы әрбір тіршілік иелері қыбырлап өздеріне тән құлшылықтарын жасауда, өздерінің болмысына міндеттелген жүйені қалтқысыз сақтауда. Міне, осылардың бәрі бүкіл әлем бір гармониямен жұмыс істеп, Алла Тағалаға өз құлшылық етуде, иелерінің Алла екендігін паш етуде. Паш етуде. Бұл терең қараған кезде бүкіл ғалам бір үлкен мешіт сияқты. Барлық құлшылық жасауда. Міне, адам баласы да саналы түрде сол бүкіл жаратылыс, бүкіл болмыс, бүкіл әлем жасап жатқан құлшылыққа саналы түрде қосылады. Ей Раббым, мына ансамбльге, мынандай жамағатқа, мынандай бүкіл әлемнің қор боп айтып жатқан тәсбихына, зікіріне, құлшылығына мен де қосылдым деп, машинезді қосылудың бір түрі бол. Сондықтан жаңағы ой иммин шейн илля юсаббиху бихамдих дегенді осылай түсінуіміз керек. Әр бір нәрсе сөзсіз Алла Тағаланы мақтап, мадақтап, бүкіл кемшіліктерден пәктеп, құлшылық етуде. Өлекен ләр тапқауын тәсбихуғын, бірақ сендер олардың зікір тәсбихтерін, құлшылықтарын көбінесе көрмей өтесіңдер деген сөз басыңыз. Мән бермейсіңдер оларға деген мағынада. Мүлдем түсінбейсіңдер деген мағынаны айтқан ғалымдар бар, бірақ десек те кейбір ғалымдар олардың тәсбихінің, олардың зікірінің түсінікті екенін, ол жердегі мақсат мүлдем білмейсіңдер емес, сендер көрмей жүрсіңдер, назар салмай жүрсіңдер, сол зікірге сендер де қосылмай жүрсіңдер, қосылмағандықтан сендер олардың зікірін байқамаған, көрмеген болып саналасыңдар деген мағынада айтылды дейді. Енді намаз дегеніміз осы үлкен зікір алқасына қосылу деген сөз. Әлем жасап жатқан, бүкіл тіршілік жасап жатқан ансамбльге, зікір хорына, зікір алқасына, құлшылығына, жамағат құлшылығына саналы түрде адам баласының қосылуы деген сөз. Ей Раббым, осыншама әлем саналы түрде, санасыз түрде, ихтиярлы түрде, ихтиярсыз түрде барлығы саған құлшылық етуде. Олай болса, мен саналы адам ретінде, мен де сол зікірге Я Рабби қосылдым, қабыл ал деген сөз намаз. Енді намазды адам баласы не үшін оқиды? Намаз қандай құлшылық? Намаз иманның негізі дейді. Тек қана арасындағы айырмашылық иман намаздан бұрын келгейді. Әлгі егіздердің біреуі бірінші туады ғой, тура сол сияқты. Намаз бен иман, немесе иман мен намаз егіз бауырлар, арасындағы айырмашылық сол иман намаздан бұрын келген дейді. Немесе мынандай бір анықтама да бар. Намаз практикалық иман дейді. Иман теориялық намаз дейді. Басқа бір мен тікелей тығыз қарым-қатынастағы нәрсе дейді. Енді біз Алла Тағалаға жаңағыдай мақтау айтып, мадақ айтып бір құлшылық жасаймыз. Кейбір кісілер айтады, құлшылықты өзіміз ойымызша, өзіміз білгеніміз осы жасай берсек болмай ма деген сияқты. Шын мәнінде Алла Тағала өте ұлық. Ұлық болғаннан кейін біз құлшылықты Алла Тағала бұйырған бір моделінде, формасында жасауға міндеттіміз. Өйткені діннің келу себебі де сол. Әркім әртүрлі құлшылық жасап кетуі мүмкін еді. Біреулер сол құлшылық арқылы адасу мүмкін еді, шатасу мүмкін еді. Алла Тағала бізге өзіне жарасатын адамға лайық түрде бір құлшылықтың
формасын бізге құлшылықты осылай жасайын деп көрсетіп отыр. Ең әуелі құлшылық дегеніміз не? Құлшылық дегеніміз Алла Тағаланың құдіретінің алдында тәнті болып таңғалу деген сөз. Мен ылғи кешегі дәрістерімде, оның алдыңғы дәрістерімде мына Алла Тағаланың мына әлемдегі жаратқан туындыларына қарап, Алла Тағаланы танып, оның шеберлігінің, ілімінің, шексіздігінің, мейірімінің, рахымдылығының қандай жақсы өзіміз ойымызға келген сипаттар бар. Соның бір көрінісі дедік қой жаңа. Алла Тағаланың есімдерінің бір көрінісі дедік. Енді өнер адамы бір керемет өлең айтса, орнымыздан тұрып шапалақ ұрып кетеміз. Бір футболист бір керемет гол салса, айқайлап қуаныштан шапқылап кетеді бөлмеде жүріп. Бір ақын керемет бір шумақ өлеңін оқыса, тәнті болғандықтан иығына шапан жауып жүреміз жаңдай. Неше түрлі мақтау сөзіміз айтып. Бұл жай қарапайым өмірдегі бір нәрсеге таңғалған кезде жасайтын біздің іс-әрекеттеріміз. Соның артықшылығын мойындап, соның бір ерекшелігін мойындап жатамыз. Ал енді Алла Тағаланың артықшылығы, Алла Тағаланың құдіреті, Алла Тағаланың таңғалатын мына іс-әрекеттері барлығы былайшықтың кезде адам басқа адамдардың жасап жатқанына қарағанда салыстыруға келмейтіндей ұлы. Олай болса біздің адамға таңғалғанымыз сияқты Аллаға да сондай таңғалумен шектелетін болсақ, онда біз екі таңғалатын нәрсені бір деңгейде ұстап тұрмыз деген сөз. Бұл меніңше қате нәрсе. Адамдарға біз жақсы керемет деп шапала құрып тәнті болып жатсақ, ал Алла Тағалаға тәнті болуымыз, Алла Тағаланың құдіретінің алдында бас иіп, Аллаху акбар, Аллам сен қандай ұлысың деп таңғалуымыздың бір көрінісі немесе формасы бір ерекше болу керек, ол намаз. Егер намаз емес, біз басқаларға таңғалған сияқты аузымызбен таңғала салатын болсақ, тілімізбен айтып немесе шапала ұрып деген сияқты, онда біз екеуін тең ұстап қоямыз. Басқаға таңғалғанымызбен Аллаға таңғалғанымыздың арасында, тәнті болуымыздың арасында, мадақ айтуымыздың арасында ешқандай бір айырмашылық болмайды. Сондықтан Алла Тағала өзіне, өзінің ұлылығына жарасатын қандай құлшылық жасау керек екенімізді намаз арқылы көрсеткен. Олай болса намаз ең әуелі адамға жарасатын, Аллаға лайық түрде таңғал тәнті болып құлшылық жасаудың бір ерекше формасы деп айтуға болады. Екіншісі шүкір. Шүкір дегеніміз негізі былай енді қазақша жалпақ тілмен айтатын болсақ, Алла Тағаланың бізге берген нығметтері мен жақсылықтарын сезініп қарыздар екендігімізді мойында осын сол жақсылықтар нәсіп етіп отырған Алла Тағалаға алғыс айтудың бір формасы, түрі. Шүкір дегеніміз мағынасы осы. Ал енді намаз сол шүкірдің бір формасы, ең кемел түрде атқарылатын бір формасы. Енді әртүрлі адамдар біздің өмірімізде бізге бір жақсылық жасап жатады. Мысалға қолынан бірдеңке түсіп кетсе, сенен бұрын иіліп алып берсе, біз рахмет дейміз. Бізге біреу сыйлық жасаса, рахмет айналайын деп оған алғысымызды білдіріп жатамыз. Былайша айтқан кезде мына өмірде бізге жақсылық жасаған адамдарға біз өзіміздің алғысымызды сөзімізбен, іс-әрекеттерімізбен жеткізіп жатамыз. Ал енді Алла Тағалаға деген алғысымыз қандай болу керек? Егер Алла Тағалаға деген алғысымыз адамдарға айтқан алғысымызбен бірдей болатын болса, онда біз әділет жасаған боламыз. Өйткені адамдардың жасаған бізге жасаған жақсылықтары, көмектері ол былайша айтқан кезде Алла Тағаланыңмен салыстырғанда өте кішкентай. Алла Тағала бізді жоқтан бар етті, мына бүкіл әлемді адамзатқа қызмет еттіріп қойды. Күнді арайлап, атырып, алаулап, батырып қойды.
желді естіріп қойды, ауамызды тазалап жатыр, күн жарығы мен жылуын төгіп жатыр, бұлттар көшіп жатыр, бізге сарқыратып суды ағызып қойды, 12 мүше берді, ұрпақ берді, көретін көз берді, ұстайтын қол берді, ойланатын сана берді, есте сақтау қабілетін берді. Басқан кезде қаншама сатып ала алмайтындай бізге әр түрлі нығметтерді үйіп төгіп беріп тастады. Енді осыншама берген нәрсеге біздің алғысымыз, рахметіміз, жай ғана Алла рахмет, шүкір, тәуба деген сөзбен ғана болатын болса, ол жеткіліксіз. Өйткені ол сөзді біз қарапайым адамдарға да айтамыз. Ендеше Аллаға деген алғысымыз, Аллаға деген рахметіміз, шүкіріміз басқан кезде ол намаз күйінде бір ерекше форматта, басқа бір формада болу керек. Басымызды аяғымыз қоятын жерге дейін иіп, «Я Раббым» деп сәжде ету. Бұл басқан кезде Алла Тағалаға деген алғысымыздың бір көрінісі. Олай болса намаз ең әуелі Алла Тағаланың бұйрығын орындау. Мына әлемдегі кез келген жаратылыстың бір құлшылығы бар дейді ғой, бүкіл әлем жаратылыс хорменен өзіне тән мадақ мақтауларын айтып құлшылық жасауда. Мұсылман баласы намаз оқу арқылы сол жаратылыстағы үлкен жамағатқа, жаратылыс деген жамағатқа қосылып бірге құлшылық жасайды деген сөз. Екіншісі, Алла Тағалаға, Алла Тағаланың құдіретінің алдында тәнті болып, шеберлігімен, шексіз білімділігінің, мейірімділігімен, рахымдылығының алдында таң қалып тәнті болып, мадақ айту деген сөз. Намаз дегеніміз осы. Одан кейінгісі, үшіншісі, шүкір Алла Тағаланың бізге берген рызық нәсібе, осыншама жақсылығының алдында қарыздарлығымыз сезініп, басымызды иіп, алғыс айтудың бір ерекше формасы деуге болады. Маған бір олжас деген өнердегі жүрген бір інім бар еді, сол бір күн айтады, Қайрат аға, біз енді осы халықтың еркесіміз, халық бізді аялап, еркелетіп ұстайды. Өнер адам, өнер деген кезде қазақтың әрқайсысы құрметтейді, ішкен асын жерге қояды. Енді Аллаға да еркелеп біз намаз оқымай қойсақ бола ма деп бір еркелігін көрсеткен. Сонда мен айтқаным сол, Алла Тағала тәнті болу үшін, таңғалу үшін, Алла Тағалаға рахмет, алғыс айту үшін еркеліктің керек жоқ. Сен біреуге тәнті болып таңғалсаң, мен еркемін, саған таңғалмаймын деп айта алмайсың ғой. Немесе біреу саған жақсылық жасаса, мен еркелеп саған алғысымды айтпаймын деп айтпайсың ғой. Осыған кезде Алла Тағаланың ұлығының алдында бас ию, ол табиғи түрде адамның ішінен келетін нәрсе. Кез келген саналы адам мына әлемдегі гармонияны көріп, жүйені көріп, әдемілікті көріп, Алла Тағаланың құдіретін сезініп, шексіз білімдігін көріп, мейірімін жүрекпен сезінген кезде ол сөзсіз тәнті болып, таң қалып, Алла Тағала мадақ мақтау айтады. Осыншама рызық берекені берген Алла Тағалаға ерексіз түрде, «Ей Аллам, осыншама нәрсені маған бердің, саған алғыс, бүкіл мадақ саған арналады» деп басын сәждеге қояды. Енді намазды осылай бір қамтуға болады. Намаз бұл басқа құлшылықтардан ерекшелігі, намаз бүкіл құлшылықтардың мазмұнын қамтып тұр, бүкіл құлшылықтардың өзегінде болады. Намазда ең әуелі иман бар, иә? Иман етеміз Алла Тағала. Намазда ораза бар. Өйткені сіз намазда ешнесе жемейсіз. Намазда сіз бүкіл жат пікірлерден, теріс ойлардан арылып, соларға ораза ұстап Алланың алдына келесіз. Ашқан намазда ораза да бар. Намазда құлшылық та бар. Намазда қажылық та бар. Өйткені сіз Қабаға қарап оқисыз, Қыблаға жүзіңізді бұрасыз, демек
namazdın özünde orazamen katar sizin karşılığınız da var. Namazda zekat de var. Üytkeni her zekat, her sadaka özünün türünen berilet deydi. Yani bizim denemizin zekati ol namazımız. Olay bolsa namazda zekat de var. Sosun namazda bükül periştelerin kulşuluğu kamtılgan. Bir periştiler var, Allah Tağala aytkan, jaratılgalı bir kıyamda tur deydi. Allah Tağala tasbih aytıp, madak aytıp, maktap aytıp. Bir periştiler var, rukuda tur deydi. Olardın kulşuluğu sol rukuk. Bir periştiler var, turmay sajde jasaydı deydi Allah Tağala. Mine namaz degenimiz sol bükül periştilerin her türlü kulşuluklarında kamtıydı. Namaz bizim orazamız, zekatimiz, karşılığımız. Olay bolsa namaz osunday bir ereşe kusulup bolgondan onu orundau bizdin her kaysımızdın mindetimiz. Allah Tağala onu tekten tek parz etken jok. Namaz ötü arkılı biz en öyle Allah'ın buyruğunu orundaymız. Namaz orundau arkılı biz tazaramız, ruhani tazaramız. Namaz arkılı biz кемелденемиз, жетилемиз. Ана Куранда аят бар го: "Инна салата тана анил фахшаи вал мункар ва ла зикруллахи акбар". Сөзсүз шынай намаз, дурус намаз адамды арсыздыктан, бүкүл жамаачылыктан тыят дейт. Демек, биз Алланын алдында, "Эй Аллам, сен кандай улуусуң?" деп намаздан чыккандан кийин биз урлук жасап жатат болсо, бирөөгө бир кыянат жасап жататын болсок, онда биз намаздын маанисин түшүнбөйк деген сөз. Беш вакыт намаз аркылы сен осы иманыңды, Алланын алдындагы әлсиздигиңди мойындап, Алланын улуктугун сезинип кулшулук этесиң. Беш вакыт намаз биздин бүкүл жана өмүрүбүздү, күндүк жоспарыбызды белгилейтин беш вакыт намаз. Мына тайм менеджмент дейди, тайм менеджмент деген кезде күндеріңді блокқа бөліңдер деген бір тәсіл бар. Түске дейінгі уақыт, түстен кейін сағат 4-5-ке дейінгі уақыт, одан кейін бар 4-5-тен кейінгі бір блок, күн батқаннан кейін сағат жатарға дейінгі бір блок деген сияқты әртүрлі блоктарға бөліп, күндеріңізді реттеңіздер дейтін бір тайм менеджментті тәсіл бар. Мұсылмандарда осы намаз арқылы бөлінеді. Таң намазы, таң намазынан түскі дейінгі уақыт, түскі уақыттан кейін екіндіге дейін уақыт, екінден кейін ақшамға дейін уақыт, ақшамнан кейін құптанға дейін уақыт, құптаннан таңға дейін уақыт көрсе, сонда бес уақыт намазымыз біздің күнімізді бір белгілі бөліктерге бөліп тұр. Басқан кезде үнемі Раббымызбен байланыста істеріміздің бәрі жүйеленген, уақыттың қадірін білетін бір таңертең басталып бір белгісіз бір 24 сағат емес, әр түрлі уақыттарда намаз біздің өмірімізді блоктарға бөліп тастағандықтан уақыттың да бір берекесі кіріп, өзінше бір жүйеліне түседі. Намаз біздің күнәларымыздың кафарат, яғни біздің қателіктерімізді жуып шаятын бір механизм, немесе жуып шаятын бір құлшылық деп айтайықшы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына былай деп сауал тастайды. Дараэйтум лау анна нахран бибаби ахадикум яхтасилу минху кулла йаумин хамсан. Немесе хамса маррат. Сіздердің есіктеріңіздің, дәл есіктеріңіздің алдынан өзен ағып жатса, сол өзенге кісі бес вақыт шомынса, жуынса дейді. Хәл япқа мен дараны ешай, адамның денесінде бір кір қала ма дейді. Сахаба айтады, қолу, ла япқа мен дараны ешай. О, Алланың елшісі, кісі бес рет суға асып жуынатын болса, оның денесінде кір болмайды дейді. Кәзәлікі ас-салаватул хамс, ямхуллах бихинна хатая. Дәл сол сияқты бес уақыт намаз да солай дейді. Сіздердің жасаған қателіктеріңізді, кемшіліктеріңізді намаз жуып шаяды дейді.
Olay bulatmasa biz namaz arkalı önemi tazaramız. Nege tazaramız? Birinciden Allah Ta'ala basıp giden adamın katiliklerin, kemşilerin keşiret. Екіншіден, сіз бес уақыт намазға саналы түрде келіп басыңыз сәждеге, ей Алла Тағалам, сен қандай ұлықсың, сен мені әрдайым көріп қадағалап тұрсың деген иманды сіз жаңалаған кезде соның әсері намаздан кейін болады. Неге? Өйткені сіз сондай бір руханиетпен келіп шыға салып, сіз күнә істеп Алладан алыстап кетпейсіз ғой. Намаз сізді әрдайым Алламен байланысып тұратын бір құлшылық. Мына ораза таңның атқаннан жаңа кештің батқанына, күннің батқанына дейін сіз үнемі Алламен байланыстасыз ғой. Ұзақ мерзімді бір ғибадат. Ішпейсіз, жемейсіз. Алла тағаның ішпеңдер, жемеңдер деген бұйрығын сіз орындайсыз. Ал бес уақыт намаз да солай. Сізді әрдайым былай иманды түрде ұстап тұрады, руханиятыңыз қорғайды. Ал егер бұның арасы өте ұзақ болса, бәлкім біз Алламен байланысымыз әлсіреп кетуі мүмкін еді. Бес уақыт бізге машинамыз Алла сыртқа жібермей руханиятымыздың кірленуіне, теріс кетуіне мүмкіншілік бермей бізді өзімен тығыз қарым-қатынаста ұстап тұр. Демек, намаз бізді Алламен жиі байланыстырып тұратын, руханиятымызды қорғайтын үлкен қорған болғандықтан біздің жаңағы күнә жасауымыздың мүмкіншілігі азая түседі. Енді барлық намаз адамды түзете ма? Барлық намаз адамды арсыздық пен жамалықтан тия ма? Жоқ. Егер біз намазымызды саналы түрде оқымайтын болсақ, ойсыз оқитын болсақ, бір физиоретке сияқты ғана оқитын болсақ, ондай намаздар көп жағдайда адамды өзгерте қоймайды. Сондықтан біз намазға саналы түрде келуіміз керек. Басымызды иіп, Алланың ұлықтығын мойындап, сәждеге жасаған кезде де соның түпкі мәнін түсініп жасайтын болсақ, бұндай намаздар адамды өзгертеді. Әрине, ондай терең намазға бірден келе қоймаймыз, оған уақыт керек, оған күресеміз, сол жолда ждақаттықтан тамыз. Сондықтан ойбай, мен ондай кемел түрде намаз оқымаймын десе, мен намаз оқымайын деуге де біздің правамыз жоқ, ондай мүмкіншілігіміз жоқ. Алла Тағала бізге парыз еткен, парыз еткеннен кейін біз оны орындауымыз керек. Және соны орындай жүріп, сол намазымыздың сапасын арттыруымыз керек. Сезінуіміз керек. Енді мына көп жағдайда шайтан адамды осы жақтан да адастырады, шатастырады. Оң жақтан келді дейді. Оң жақтан келу деген сөз. Жаман нәрсені бір жақсы сияқты көрсетіп, бір пакетке салып, упаковать етіп, бір әдемі қып көрсетті. Адам баласы оны алдан құлатып, жақсына жестеп жүретін деп. Мысалға, мен намаз деген өте қадірлі, қасиет нәрсе, олай болса мен өтірік айтып қоям, бір өте ренжітіп қоям, жаман мінезім бар, мен намаз оқымай қойын, намазға мен кір келтірмей қояйын, намазға бір обал жасамай қояйын деген сияқты, намазды бір қадірлеген, қадірлеткен сияқты қоп шайтан келеді бізге. Сондықтан ондай шайтанның мәсуәсесіне алданып қалмау керек. Шайтан сол жаман әдеттерді тастатудың орнына, жаман сөзді тастатудың орнына, жаман мінезді тастатудың орнына намаз тастатып жіберді қаңса. Намазды құрметтеген сияқты қылып отыр, бірақ сіздің жылдар бойы Алланың бұйырған ең үлкен құлшылығын жасауға бөгет келтіріп отыр. Сондықтан шайтанның оң жақтан келуіне алдан болу керек. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ عَمَالَهُمْ дейді. Шайтан олардың істеп жүрген дұрыс емес нәрселерін әдемілеп, әспеттеп, жақсы нәрсе көрсетті дейді. Соған алдан қалды дейді. Сондықтан оған алдан болуымыз керек. Бізде намаз оқымай жүрген кісілердің көбі шайтанның осы оң жақтан келіп азғыруына алданып қалады. Немесе кейін аспай, бір мәнді қып, сәнді қып оқисың, пенсияңа шығып ал деп пәленбай жыл пенсияны күттіріп қояды. Пенсияға жете ма, жетпей ма, ода шаруасы жоқ. Сосын Алла Тағала бізге ондай мүмкіншілік берген жоқ қой, пенсиядан кейін оқысыңдар болады деп. Алла Тағала балиғат жасынан жеттің ба, намазыңды оқы деп бұйырған. Сосын тағы бір намазға келе ма жүрген кісілердің айтатыны, мен дайын емеспін дейді.
өзі бір дайын болады ғой сол кезде өзім келем дейді да сөйтіп жүре береді. Меніңше бұл да шайтанның алдауы, адамды оң жақтан келіп асқыруы. Адам өзі дайындыққа ұмтылмай дайын болмайды. Адам бір нәрсеге дайындалады. Мысалы үй салатын болса үй салуға дайындалады. Дайын болғанда салам деп жүре бермейді ғой. Соған ақшасын жинайды, жерін сатып алады, жұмысшыларын дайындайды, проектін сыздырады. Басқан кезде адам іс-әрекетімен дайындыққа кіреді. Намаз да сол сияқты, құлшылық та сол сияқты. Әрекет етуіміз керекпіз. Намаз бірден адамға ашылмауы мүмкін. Бірақ сіз соған ниет етіп кірген кезде, үйренуге тырысқан кезде оның ешқандай қиыншылығы жоқ. Сіз бірте-бірте дайын боласыз. Ана пайғамбарымыз осының Худис хадисінде де айтады, Алла Тағала кім Алла Тағалаға мынандай бір қарыс жақындаса, Алла Тағала оған бір құлаш жақындайды. Кім бір құлаш жақындаса, Алла Тағала оған жаңа бір құшақ жақындайды. Алла Тағала кім жүріп келсе, Алла Тағала жүгіріп келеді. Жүгіріп келсе ұшып келеді деген сияқты. Біз Алла Тағалаға бағытталып, Алла Тағалаға қарай жүзімізді бұрып, Алла Тағаланың ризашына қалай ниет еткен кезде, ұмтылған кезде Алла Тағала бізге өзі құшағын ашып, өзі бізге келеді. Сондықтан бұның бәрі айтқан кезде маңызды нәрсе дайындық. Өзіміз дайындықты бастауымыз керек. Күтпеу керек. Дайын болған тоқым деу, ол да шайтанның оң жақтан келіп азғыруы. Өте осыған сақ болуымыз керек. Сосын кейбір кісілердің айтатынан жаңағы сөздерді жаттай алмаймын ғой деген сияқты. Мен оларға айтамын да, жаңағыдай біз енді дүниелік нәрселер үшін бір тілді үйреніп аламыз. Сол ағылшын тілін аксентсіз сөйлеп, орыс тілін қаншамадан біліп жатыр. Ниет болса оны да үйренуге болады. Тіпті кейбір кісілерге айтамын да, жаңағыдай сізге мынандай бір екі бет мәтін берсе, сол екі бет мәтінді жаттайсыз, жаттасаңыз сізге бір үш бөлмелі үй беріледі десе, егер соған шынымен сенетін болса, екі бетті жаттап алады. Үй үшін жаттап алады. Ал енді Алланың ризалығы үшін санаулы аяттарды, дұғаларды жаттау, оның мағынасын түсініп алу түк те қиын емес. Сондықтан қадірлі достар, енді намаз туралы көп айтуға болады. Мен осы жерден тоқтайын. Қысқаша намазды қайырып айтатын болсақ, намаз ең әуелі мына бүкіл жаратылыс жасап жатқан құлшылыққа жамағатпен жасалып жатқан әрбір жаратылыстың Алланы мадақтап, мақтап айтып, зікір етіп жатқан құлшылықтарына саналы түрде біздің де сол хорға, сол зікірге, сол құлшылыққа қосылуымыз. Бұл біріншісі. Екіншісі, Алла Тағаланың мына әлемдегі шеберлігін, шексіздігін, мейірімін, рахымын, рызық берушілігін, қандай Алла Тағалаға тән жақсы көркем есімдер бар, соны түсініп, соның туындыларының алдында, Алла Тағаланың іс-әрекеттерінің алдында тәнті болып, таң қалып, Алла Тағалаға мадақ айтудың бір ерекше формасы. Үшіншісі, Алла Тағаланың осынша берген рызық нәсібелеріне алғысымыздың бір формасы. Енді адамға айтқан алғыспен ғана шектеліп қалатын болсақ, онда біз Алла Тағаланың алдындағы қарыздарлығымызды, Алла Тағаланың алған нәрсеміздің қаншалық ұлы екенін, қаншалық есепсіз екенін, теңдессіз екенін түсіне алмауымыз керек. Сондықтан біз Алла Тағалаға алғысымыз намаз түрінде бір ерекше формамен басымызды аяғымыз тұрған жерге барынша иіп, өзіміздің әлсіздігімізді мойындап, Алланың ұлықтығына тәнті болып, берген қызық нәсібе жақсылықтарын алдында қарыздарымызды сезініп, шүкір етудің бір ерекше формасы деп айтуға болады.
Намаз Алла Тағаланың Құранда ең көп айтылған бұйрығына жауап беру, соны орындау. Намаз біздің рухани жетілуіміз, намаз біздің кемелденуіміз, намаз біздің тазаруымыз деп айтуға болады. Намаз құлшылығы бүкіл құлшылықтардың мәйегі. Намазда зекет те бар, қажылық та бар, ораза да бар. Намаз бүкіл періштелердің әртүрлі құлшылықтарын қамтыған, қияммен аяқта тұру, рукусымен, сәждесімен жасалатын бір мазмұнды ғибадат деп айтуға болады. Сондықтан Алла Тағала бізді намазымызды терең оқып, Алланың алдында қарызларын сезініп, Алламен үнемі рухани байланыста болуды баршамызға нәсіп етсін, жүрегіміз нұрлансын. Осы эфирден кейін намаз бастай алмай жүрген бауырларымыз болып, сол осы эфирден кейін намаздың қадір-қасиетін түсініп оқып жатса, мен жерде 451 адам отыр, енді кіріп шыққандар бар. Ондай адамдар болса, тек қана біз қуанамыз. Және сондай осы эфирден кейін намаз бастаған кісілер болатын болса, менің дайрегіме арнайы кірсін. Мен ол кісілерге кемел адам кітабымды тартып өтемін. Осы эфирден кейін намаз бастаған кісілер болса, кемел адам кітабымды менің өз қолымнан қолтаңбамен ала аласыздар деген бір хабарымды жеткізейін, сүйінші хабарымды. Барлықтарыңыздан Алла разы болсын. Енді мен ылғи айтам, жаңағы эфирдің соңында айтып жүрмін, осы видеоны бөлісіңіздер, көбірек адамға жетсін. Сіздер де жақсылық жасауға үлес қосыңыздар. 460 адам бөлісетін болса, мен ойлаймын, кем дегенде бірнеше мың адамға осы айтылған жақсы сөзіміз, ізгі насихатымыз жетеді деп ойлаймын. Сондықтан ерінбеңіздер, скриншот жасап бөлісесіздер ма, жоқ, мына видео қазір жарияланған кейін бөлісесіздер ма, сіздерден осындай бір жақсылыққа үлес қосуға шақырамын. Алла сіздерден разы болсын. Жарты сағаттан кейін, құдай қаласа, мен президент паркінде боламын, таңғы серуенге шығамын. Келіп бірге серуендейін деген кісілер болса, мархабат. Президент паркінің алдында мен 6:45 боламын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сұрақтарыңыз болып жатса, дайректке жазып жібересіздер, мен сіздің барлық пікірлеріңізді оқи алмадым, өте көп екен.